Түркістандық шаруалар тауық өсіруді қолға алды. Орангай ауылынан ашылған фабрикада қазірдің өзінде 50 мыңға жуық құс бар. Ерте көктемде әкелінген Laman LC Classic деп аталатын тауықтың балапандары тез өсіп жетілген. Олар тәулігіне 5 мыңға жуық жұмыртқа туады. Зауыттағылар алдағы уақытта осы көрсеткішті 2 есеге арттыруды көздеп отыр. Ал бройлер тұқымдас тауығының балапандары 40 күнде 3 келіге дейін ет береді. Кешен толықтай соңғы үлгідегі қондырғылармен жабдықталған. Жабық қорада тұрған құстарға компьютер күніне 4 рет жем береді. Құрама жемді өздері дайындайды. Өндірілген тауық еті мен жұмыртқа ішкі нарықта жоғары сұранысқа ие. Құрама жемді шеттен сатып алмаймыз. Оған қажетті өнімдер жергілікті жердікі. Мысалы, жүгері мен бидай тіпті бағалы соя да өзімізде өндіріледі. Қажетіне қарай күн сайын жасап отырамыз. Сонда таза болады. Оған қосылатын түрлі қоспалар да Қазақстанда жасалған. Бұл өзіндік құнға әсер етеді.